Достар, сіздермен YouTube каналы. Бүгін біз сіздермен выживание 4 түсіреміз. Ал ендеше видеоға кеттік. Қазір настройкамызды жөндеп алайық. Так. Енді біз сразу шахтаға барайық. Достар, шахтаға тез шахтаға барып заттар істеп алайық. Мен 3 видео түсірдім, үшеуі де удаление болып кетті. Достар, соған дәл қазір көңіл күйім болмай тұр. Так, болыпты. Уголь бітті. Енді осылай лестница қылып түсе береміз. Керемет зат табылғанша, және табылды. Зат табылды. Біздің армандап жүрген затымыз тез-тез табыла қойды, достар. Так, мына шетінде бар екен, әлі оны да аламыз. Так, біз оларды қазір біз әлі жағамыз. Жағып, бұл заттарын осыдан заттар жасайтын боламыз. Так. Мен жақында выживание 5 түсірем. Так, осында қойып қояйық. Енді мына жерді быстрее қазып тастайық. Сонда бізде жарық көрінетін болады. Сосын тез-тез қаза береміз жарықта. Көзімізге қараңғылық көрінбейді сол кезде. Ой, тоқтаңыздар. Мында бірдеңе жоқ, ештеңе жоқ екен. Так, сразу жүрейік. Так, о, міне ештеңе жоқ екен, достар. Мен сразу қуанып атсам, о, железо таптым. Ар жақтарында бар болу керек, бар екен. Алды, енді төбесін қазам. Так, енді мына жерді қазсақ, бітті. 10 болды. 10 железо бар. Так, газ кіріп жатыр. Кіріп жатыр деп ғой, қазылып жатыр. Так. Түсе берейік. Бәрібір емес пе? Так, кішкене қараңғылау болсын, сол кезде қоям. Факелді көп жұмсамау керек. Көп жұмсап қойсақ болмайды. Тез бітіп қалады. Алдағы тамаша заттарды ала алмай қаламыз, достар. 3 минуттың ішінде не істеп тастадық? Қанша сөз сөйлеп тастадық, достар. Дәл қазір біз тамаша затты өткізіп алмадық па? Соны білейін деп едім. Жоқ, өткізмеппіз. Так, қаза береміз, киркамыз сынғанша. Иә. Киркамыз сынған соң үйге қарай сразу қайтамыз. Ештеңе жоқ. Кете берейік. Мына осы выживание 5-тен кейін мен басқа да ойындар түсіретін боламын, қызықты қызықты. Так. Қаздым, енді мына жерге тағы да факел қоямыз. Енді қаза береміз, тоқтамай. Так. Что-то бізде шықпай келе жатыр, көп зат. Көп зат шықпай кетті. Мынау болды, енді былай қазамыз ғой деймін. Сонда керемет заттар шығады деп ойлаймын. Міне сынап киркамызды сынды деп ойлаймын. Міне сынап. Міне сынды. Айтып отырғанымыздай бізде ағаш жоқ екен. Сонда да болды. Үйге қайтайық, осы тапқанымыз жетеді. Достар, көтеріліп барамыз. Мә, ана жаққа барам дегенше қартаятын болдық қой, достар. Жой, тым ерте жеттік, тым тез. Так. Мында осылай. Так. Қойшы, болды, осылай қоя салайын. Как раз кеш. Айнала өте тамаша болып тұр. Мен үшін енді мына жаққа келіп пешкаға мынаның бәрін қойып тастайық. Ал артқы жаққа қазір кішкене жансын. Ай, білмеймін, жанғанша жанады. Енді мен ұйықтайын. Достар, ерте ұйықтап, ерте тұру керек. Бәрібір ертеңге істейтін жұмыстар көп. Біздің Майнкрафтта. Енді былай қарай сразу сандыққа қарай барамыз. Тез басамыз. Болды, жетеді. 14 тал ол бізге даже керек десеңіздер артып та қалады. Так. Былай қаратай барайық. Жанып болды. 4 тал шықты. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Болды. Мен үстіме бронялар жасаймын. И басқасын басқа. Енді мен пшеницаларыма баратын болсам, жақсы өсіп келе жатыр. Иә. Сосын айтпақшы, ағаш отырғызайын мен. Дәл осы жоқ. Мұнда отырғыза алмаймын мен ағашымды. Мен ағашымды, например, осында отырғызғым келеді. Сосын есік алдында өз ағашым болады, достар. Міне. Так. Граница жезность дейді. Мен түсінбеймін орысша көп, достар. Так. Сосын ағаштың үстіне мынандай шөбіне тұратын жер жасаймыз, достар. Тұратын жер жасаймыз. Міне, мына жерде саты бар, сол сатымен былай қаратай шығамыз, сосын соның үстіне мінеміз. Сосын сол жерде бәрін қарап отырамыз. Өтірік компьютер жасаймыз 5-ші серияда. Өйткені бұл 5-ші серияда тез өседі. Енді мен кеттік. Шахта іздейік. Шахта, шахта, шахта. Шахта іздейік. Так, так. Что-то бізде, достар, көп шахта таба алмай жатырмыз. Сенің маған жүнің де керек, етің де керек, қой. Ойбай, ана блокты кім қойған екен, достар? Шынымды айтсам, мен қойған жоқпын. Достар, сіздер достар, мен видеоның соңында сіздерге қалай команда блок алса болады көрсетемін, бірақ өзім де ұмытып қалыппын, көрсетпей ақ қояйын. Мен де бұрын болған. Мен достар, тілегенің алдыңнан іздемей ақ табылар деген сөз өтірік емес екен. Так, енді міне. Ой, достар, кеттік ар жақта ғой. Біздің үйіміз үйден алыста кетіппіз. Бұл жақсы жаңалық емес. А, жоқ, әне тұр екен. Ой, жанымыз аз енді. Жүгіре алмаймыз. О, қой. Сен керек кезінде пайда болдың менде. Алынды, енді етін жей бастаймыз. Еті не деген тәтті ет. Не деген тәтті ет еді. Жүгір, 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 жүгір. Жүгірсей, жүгірсей. Не, ақырын жүгіреді екен, достар. Просто қатты жүгіреді, бірақ тамақ болмай тұр. Енді кіріп кетейік. Верстаққа не жасайтын едік? О, а, иә, кирка. Кирка. Екі талын алайық, сосын мынандайдан біреу ала салайық. Үйіміз әдемі болып тұру үшін, достар. Мұнда тұр. Енді жанына екі тал не жасаймыз. Так, енді шахтаға қаратай жүгірейік. Бір тал емес, 3 тал бар. Қазір біреуін лақтырып көрейік. Жоқ, өтірік екен, достар. Жоқ, екеу екен. Енді шын болды, енді кеттік. Мына жақта болу керек. Шахтамыз, иә, осы жермен жүрдік. Осылай шықтық, сосын шахта тұрып мына жерде. Мұнда бір келе қалсақ, угол бар. Сол уголды қазып аламыз. Қаздық. Енді уголь ды ала береміз. Кейбіреу угол керек емес дейді. Бұл кейбіреуіне өте қажет, мысалы, маған. Бұл уголь дың пайдасы өте көп, достар, негізі. Бұл уголь ды табу оңай оған жоқ маған. Ол тек шахталарда ғана тез шығады. Ал мынандай жерде шахта шықпай қалуы да мүмкін. Егер мен сіздерге видеом ұнайтын болса, каналға жазылып, подписаться етеміз, достар. Иә, біз астынан алмаз шыға қалса, жақсы болар еді. Алмаз емес, железо. Маған алмаз көп ұнамайды. Не болды? Мына жерге келеміз, мынаны қоя қаламыз, жан жағымызға қараймыз. Енді мына жерде уголь бар екен. Так, енді аламыз. Так, тез тез алынса. Ой, стоп, достар, қоштасатын уақыт келді. Так, сіздермен болған Дэн Ютуб. Каналға жазылып, подписаться етеміз, комментарий жазамыз. Және сіздермен болған Дэн Ютуб. Каналға жазылып, подписаться етіп, лайк басамыз. Сау сәлеметте, сау сәлеметте болыңыздар.